Кешаргардақта ғайын, арнаферінде қортынды жаңалықтар студияда Байболат Бектемірлі. Алдымен кезек аңдатпада. Жұмыла көтерген жүк женіл. Керіскеліктер Арыс қаласындағы жөндеу жұмыстарын алғашқылардың бірі болып аяқтады. Ішімдік ішіп рөлге отырған, бюджет ақшасына нем құрайлы қараған. Осындай құқық бұзушылықтарға жол берген мемлекеттік қызметшілердің ісі әдеп жөндегі кеңесте қаралды. 60-қа жуық жеткіншек сабаққа қажетті дүниемен қамтылды. Облыстық Қызылжар орталық мешітінде мектепке жол акциясы өтті. Ал енді осы және өзге де жаңалықтарға рет-ретімен тоқталайық. Апат орын алған Арыс белсенді түрде қалыпқа келтірілуде. Солтүстік қазақстандықтар алғашқылардың бірі болып, өздеріне жүктірген міндетті орындады. Олар шаһардағы 200-ге жуық баспанаға ағымдағы жөндеу жұмыстарын жүргізді. Атқарылған шаруамен өңір жетекшісі Құмар Ақсақалов арнайы барып танысты, тұрғындармен тілдесті. Арыстықтар қиын қыстау сәтте көмек берген теріскеліктерге разылықтарын білдірді. Маусым қазақстандықтардың есінде ұзақ сақталар анық. Себебі жаздың алғашқы айының 24-ті күні Арыс қаласында жойқын жарылыс болғаны баршаға мәлім. Бұл оқиға көпшіліктің көңіліне қаяу салды. Бірақ қиын қыстау сәтте отандастарымыз жұдырықтай жұмылып, апаттан зардап шеккен ағайынға көмек көрсетуге кірісті. Шынымен де күллі Қазақстан асырылатты. Арысқа жер-жерден гуманитарлық көмек жіберілді. Мәселен, бір ғана солтүстік Қазақстан облысынан 100 тоннадан аса қажетті дүние жеткізілді. Құрылысшыларымыз да белсенді. Олар дереу Түркістан облысына аттанып, шаһардағы 13-ші секторды қалыпқа келтіруге кірісті. Мұнда 371 үй бар, оның 198-і жарылыстан зардап шегіпті. Міне, содан бері 1,5 айдан аса уақыт өте шықты. Зақымдалған нысандардың барлығын жерлестеріміз жөндеді. Маңыздысты алғашқылардың бірі болып аяқтады. На всех этих домах работы завершены. Үйлердің барлығына ағымдағы жөндеу жұмыстарын жасадық, яғни нысандардың шатырларын, терезелерін ауыстырдық, тағы баспаналардың қасбетін, төбесін және жарылған қабырғаларды қалыпқа келтірдік. Іске республикалық және жергілікті бюджет пен қайырымдылық қорлардан тартылған 300 миллион теңгеден аса қаржы жұмсалды. Дегенмен әлі де атқаратын шаруа бар. 20-ға жуық мекен жайдан қосымша сұрақтар түсті. Соларды тындырып теріскейге қайтамыз. Теріскеліктер қосымша жұмыстарды бір аптаның ішінде аяқтауды жоспарлап отыр. Ал өткен аптада Арыс қаласына өңір жетекшісі Құмар Ақсақалов арнайы барды. Онда облыс әкімі жөндеу жұмыстарымен танысты, жергілікті тұрғындармен тілдесті. Арыстықтар қиын сәтте демеу болып, үйлерді жөндеп берген солтүстік қазақстандықтарға алғыстарын айтып жатыр. Мында бір рахмет, мында рахмет, шырағым, аналық ретінде өшерде бір 3-4 кәрия бар. Әйтеуір, менен үлкен, менен кіші, әйтеуір, менен қатар. Рахмет, олардың да айтынан баратын шығарсыр, олардың да атынан рахмет, өшердегінің бәрлік рахмет. Жақсы апа. Айта кетейік, Арыс қаласын қалыпқа келтіруге еліміздің барлық өңірі жұмылдырылған болатын. Солардың ішінде солтүстік Қазақстан, Қызылорда, Қарағанды және Түркістан облыстары өздеріне жүктелген міндетті толық орындапты. Байболат Бектемірұлы, Рустам Тілеужанов, муниципалдық телеарна. Өңірлік әдеп жөндегі кеңес мемлекеттік қызметшілердің жауапсыздығына наразы. Шенеуніктердің кейбірі ішімдікке тойып алып, рөлге отырады. Арасынан жасалмаған жұмысты жасалды деп, құжатқа көз жұма қол қойғандары анықталды. Әдеп жөндегі кеңестің кезекті отырысында 5 бірдей тәртіптік іс қаралды. Әріптесім Саят Ермек тарқатады. Суды көрмей тұрып, етігіңді шешпе дейді ғой. Бұл қосшалақындық шенеунік жұмыстарында асығыстық жасаған. Аютас пен юбилейный ауылдық округтерінің әкімдері өткен қыста қар тазалайтын компанияға ақшасын алдын ала беріп қойыпты. Ал мердігер міндетін орындамай кеткен. Компания бірнеше ауылдың жолдарын ағылпадан тазарту керек болған, бірақ жұмыстарды мүлде атқармапты. Мемлекеттік сатып алулар туралы заңға сай әкім шаруаны қабылдамай тұрып, қаражат төлей алмайды. Атқамінерлер мұны біле тұра заңсыз әрекетке барған. Осылайша Аютас әкімі 180, ал юбилейный әкімі 400 мың теңгеден қағылған қаржыны әрқайсысы қазынаға өз қалтасынан қайтарды. Бірақ бюджет ақшасын мерзімінен бұрын төлеу деген қайдан шыққан бәлекет. Атқамінерлер қаражатты жыл аяғына дейін игере алмаймыз деп қорққан көрінеді. Сондықтан компаниямен асығыс-үсігіс ауызша келісе салған. Жаңа жылдан кейін кәсіпкерлік басшысы менің қоңырауларыма жауап бермей қойды. Тіпті мекен жайын өзгертіп жіберген.
они все-таки нас убедили, что до 31 декабря они все... Олар жыл аяғына дейін тазалауды жүргіземіз деп уәде берді. Мен де сеніп қалдым. Сондықтан ақшаны 90-ның 24-ті аудардым. Актіге қол қойдым. Мемлекеттік қызметте мұндай жауапсыздыққа жол жоқ, бірақ жауапсыз әкімдер бұл жолы оңай тәртіптік жазамен құтылып кетті. Олар қызметтеріне толық сай емес деп танылды. Ал бұл Саят Омаров, Ғабит Мүсірепов аудандық тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы бөлімінің басшысы. Мамырда ол қызметтен тыс уақытта тентек судан ұрттап қойыпты. Ол ма, мас күйінде рөлге отырған. Омаровтың ісі аудандық сотта қаралды. Ол әкімшілік құқық бұзушылығы жасаған үшін кінәлі деп танылды. Енді 3 жыл бойы көлік басқара алмайды. Заң бойынша шенді жазасын алуын алды ғой, ал мемлекеттік қызметші деген атаққа кір келтірген үшін оған не болмақ? Отырысқа Омаров келмеді. Ал әдеп жөніндегі кеңес мүшелері бұл олқылықты кешіруге болмайды деп санады. Сондықтан бөлім басшысын қызметтен қууды ұсынды. Тағы бір резонансты істің фигуранты Балғабек Жетпісов. Білдей бір өңірлік департамент басшысы бір жылдай гаражда сынып тұрған қызметтік көлігіне бензин алып келген. Оны кейін жеке темір тұлпарына құйып отырыпты. Қызметтік көлікті жөндеуге ақша болмады. Біз бұған бөлек қаршы бөлмейміз ғой. Сондықтан шаруаны тындыру үшін өз машинамен қатынауға тура келді. Бұл астыртын әрекет енді шенеунікті лауазымынан айыруа әбден мүмкін. Кеңес оны да жұмыстан шығару керек деп санайды. Жалпы отырыста 5 тәртіптік іс қаралды. Мұндай жаппай жауапсыздыққа кеңес мүшелері қатты наразы. Ал теріскейлік жемқорлыққа қарсы департамент жетекшісі Ернар Баянғазин болса тіпті тәртіп бұзған шенділерге қолданатын жазаны қатайту керек деп есептейді. Саят Ермек, Жұлдыз Бекер Мұқанов, муниципалдық телеарна. Өзгеде жаңалықтарға тоқталамыз. Бүгін Ғабит Мүсірепов ауданының орталығы Новоишимкада қайғылы жағдай орын алды. 2 жастағы қыз 4-ші қабаттағы терезеден құлап мерт болды. Ол москит торына сүйеніп тұрғанда төменге құлдилай жөнелген. Бала түрлі дене жарақатымен аудандық орталық ауруханаға жеткізіледі. Бірақ дәрігерлер кішкентай тұрғынды өлім аузынан арашалай алмады. Айта кетейік, бұл осымен өңірде жыл басынан бері ұл-қыздардың терезеден құлап кетуіне қатысты тіркелген отырған 3-ші қайғылы оқиға. Қаладағы көңілі көтеру орындарының иелеріне маңызды жаңалық. Түнгі 23:00-ден таңғы 6-ға дейін тұрғындардың тыныштығы бұзылмауы қажет. Яғни бұл уақыт аралығында мекемелерде музыка қатты ойналмауы тиіс. Олай болмаған жағдайда полицейлер айыппұл салады. Аталған заңбұзушылықтар арнайы өткізілген рейд барысында анықталды. Көңіл көтеретін мекемелер, компьютерлік клубтар және аулалар. Арнайы рейд барысында осы жерлер полицейлердің жіті бақылауын алдында. Мамандар 3 топқа бөлініп, тексеріс жұмыстарын жүргізді. Бұл қаладағы барлардың бірі. Нысаннан музыка өте қатты шығып тұрған. Оқиға орнында мекеме иесі болмады. Соғылған қоңырауларға да жауап бермеді. Бірақ полицейлер әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодекстің 437-ші бабы, яғни түнгі 23:00-ден таңғы 6-ға дейін тыныштық бұзылу фактісі бойынша материал жинады. Енді ережені елемеген кәсіпкерге 10 және 15 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл салынуы мүмкін. По данному факту ему оставили извещение администратору. Орын алған жағдайға байланысты нысанның әкімгеріне хабарлама қалдырдық. Аталған құжат бойынша мекеме иесі 2019 жылдың 20 тамызында полиция басқармасына келуі тиіс. Сол жерде әкімшілік хаттама толтыратын боламыз. Бұл полицейлер бас сұққаны жалғыз нысан емес. Мамандар бір түнде тағы 8 бірдей көңіл көтеру орнына барып, әкімшілікпен әңгіме жүргізді. Тағы жұмысшы, Заречный кенттер мен Конституция көшесі бойындағы жастар көп жиналатын жерлер тексерілді. Нәтижесінде заңды тұлғалардың қарауынсыз жүрген 7 жеткіншек анықталды. 2 жасөспірімнің қоғамдық орында ішімдік ішкені белгілі болды. Байболат Бектемірұлы, облыстық полиция департаменті баспасөз қызметінің көмегімен әзірленді. Өзгеде жаңалықтарға тоқталамыз. Биыл облыс бойынша оқушылардың саны 70 мыңға жуықтайды. Оның 9 мыңнан астамы бірінші сыныпқа баратындар. Шәкірттерді жаңа оқу жылында қандай жаңашылдықтар күтіп тұр? Білім ошақтарының дайындығы қандай? Тілшіміз баяндасын.
Биыл өңірде оқушы саны 5 балаға жетпейтін 7 бастауыш мектеп жабылыпты. Нақтырақ айтсақ, олар Айыртау, Есіл, Жамбыл, Қызылжар және Тайынша аудандарындағы білім ошақтары. Сондай-ақ 7 мектеп қайта құрылған, оның үшеуі орта мектепте негізгі білім беретін болып өзгертілсе, қалғаны негізгіден бастаушқа ауыстырылған. Жөндеу жұмыстары облыс бойынша 130 білім ошағында қолға алыныпты. Жартысына жуығында шаруа толығымен аяқталған. Балаларды оқулықтармен қамту бағытында да біраз жұмыстар атқа. На приобретение 49 тысяч. Биыл мектептерге 49 мыңға жуық оқулық келеді деп жоспарланып отыр. Оның 21700-і жаңартылған білім мазмұны бойынша оқитын 4-ші, 9-ші және 10-ші сынып оқушыларына арналған. Қазір бұл жұмыстардың 50% тындырылды. Биыл жоғары сыныптардың оқу бағдарламасына 3 жаңа пән қосылған. Оның бірі бизнес және оның негіздері деп аталады. Графика проектирования и черчения. Графика мен жобалау мен бастапқы әскери және техникалық дайындық пәндері де бар. Бұндай бағыттарға басымдық беру заман талабы әрі жастардың салаға деген қызығушылығын арттыру мақсатында қолға алынған. Сонымен қатар жеңіл сөмке атты жаңа жоба іске қосылмақ. Оның бір тиімді тұсы, енді оқушылар өздерімен оқулықтарды алып жүрмейді. Яғни балалар өз жұмысын телефондағы бағдарлама арқылы орындай алады. Ал мамандар өз кезегінде ата-ана тарапына жаңа оқу жылына дайындық барысы туралы қандай да бір сұрақтар мазалайтын болса, 35-00-80 телефон нөміріне хабарласуды сұрайды. Ақтолқын Сұлтанханқызы, Рустам Тілеужанов, муниципалдық телеарна. Кеңсе тауарлары мен мектеп формасы. Өңірде мектепке жол акциясы өткізіліп жатыр. Қайырымдылық шараясында аз қамтылған және көп балалы отбасылардан шыққан 60-қа жуық жеткіншек сабаққа қажетті заттармен қамтылды. Мейірімділікке толы игі іс өңіріміздің барлық мешіттерінде қыркүйек айына дейін ұйымдастырылады. Гүлзира Мусина мешітке женін ертіп келді. Қызының қызы осыдан бірнеше жыл бұрын әкесіз қалғандықтан қазір әжесімен бірге тұрады. Ал оның анасы күнді-түні жұмыс істейді. Дегенмен тапқан қаражаты үйдің шығындарынан артылмайтындықтан баласын мектепке толығымен даярлай алмапты. Осы ретте мектепке жол шарасы қолдау болып отыр. Рахмет. Жақсы көмек болып отыр да бізге. Бір жағынан қыздың жаңыз болғасын, екі бірдей балаға шамасы жетпейді. Мынау құралдардың барлығы бізге көп көмек болды. Осы жасап атқан неге рахметімді айтам. Көп кісілер атсалысып көмектесіп атқандарына. Қағаз, қалам, сөмке және мектеп формасы. Мұнда сабаққа қажетті дүниелердің барлығы бар деуге болады. Бұл заттардың басым бөлігін сатып алуға өңіріміздің кәсіпкер азаматтары қолғабыс етіпті. Дін өкілдерінің сөзінше, жерлестеріміздің басым бөлігі жабырқаған жандарға жақсылық жасауды өз парызындай көреді екен. Осындай теріскейліктердің арқасында бүгінгі игі шарада 60-қа жуық жеткіншек білім ошағына керек жарағын түгендеді. Қызылжар өңіріне қатысты барша мешіттерімізде осындай игі іс-шара жалғасын табады Құдай қаласа. Енді биылғы жылғы 1 миллионға тарта мінекей қаражат жиналды. Біз осы мешіттің жамағатының атынан және осы мынау базарда сауда саттықпен тұрған кісілер өздерінің ақшалай емес жаңағы аяқ киім не болмаса жаңағы школьный форма деген секілді өздерінің көмектерін көрсетіп жатыр. Мектепке жол акциясы 42 айына дейін жалғасады. Маржан Қасымбек, Жұлдызбек Ермұқанов, муниципалдық телеарна. Бұрыннан бері өз бизнесіңізді ашуды армандайсыз, бірақ неден бастау керектігін білмейсіз бе? Сізге Fresh Market жаңа үлгідегі нарық көмектеседі. Біз фермерлер мен ауыл шаруашылығы тауарларын өндірушілер үшін 3 ай тегін орналастыруды, заманауи жабдықтар мен жарнамалық қолдауды ұсынамыз. Біздің мекенжайымыз Квартал сауда орталығы, Кәрім Сүтішев көшесі, 60. Жаңа Квартал бизнес орталығында өңделген немесе өңделмеген кеңселік орын жайлар жалға беріледі. Аумағы 23 шаршы метрден 100 шаршы метрге дейін. Әр шаршы метрдің құны 3000 теңгеден басталады. Мыңдаған сәні жарасқан, әрі жылы тондар ішінен сен бұрыннан армандаған тоныңды эталон Неха үлбір тонда жәрменкесінен табасың. Біз сіздерді 20 мен 25 тамыз аралығында күтеміз. Сити Мол сауда ойын сауық орталығы 3-ші қабат.
Хабарымызды әрмен қарай жалғастырамыз. Инфаркт пен инсульт бұл өңірде жиі кезесетін аурулардың бірі. Оның себебі неде? Дерттің дауасы қандай? Өзекті тақырып Петропавлда медицина қызметкерлеріне арналып өткізілген семинар барысында талқыланды. Қазіргі таңда облысымызда екі инсульт орталығы бар, бірақ өкінішке қарай ел бойынша қан айналымы жүйесінің дертіне шалдыққандардың саны теріскей өңірінде көп екен. Облысқа бүгін елордадан мамандар арнайы келіп, жергілікті ақхалаттыларға дәріс оқыды. Инсульт дегеніміз ол жедел түрде басталатын ауру, бас ми қан айналымының жедел бұзылысы, және де өкінішке орай қазақстандықтар жыл сайын 40 мыңнан астам осы ауруға шалдығады. Қазіргі таңда Қазақстанда 59 инсульт орталықтар бар. Оның ішінде осы солтүстік Қазақстанда 2 инсульт орталығы бар. Жұмыс жасап жатыр. Және де бүгінгі конференция осы дәрігерлер үшін, және де медбекерлер үшін өткізіліп жатыр. Бүгінде осындай аурулар жасы 60-ты алқымдағандардан бөлек, жастардың арасында да жиі кездесетін көрінеді. Оған көбіне темекі тарту, ішімдік ішу, қимыл қозғалыстың аздығы және дұрыс тамақтанбау, артық салмаққа бой алдыру және әр адамның өз денсаулығына көңіл бөлмеуі себеп болып отыр, дейді мамандар. Дертке жол бермес үшін салауатты өмір салтын ұстануға қажет. Оған қоса мамандар жыл сайын кардиолог дәрігерлерге тексеріліп тұру жөнінде кеңес береді. Как правило, это облысымызда артериалдық гипертонияның тұрақты өсу үрдісі байқалады. Мәселен, жыл санап осындай дертке шалдыққандардың саны көбеймесе азаяр емес. Сол себепті барлықтарына айтарым, осындай аурудың бірінші белгілері пайда болып жатса, жедел түрде дәрігерге жүгініңіз. Себебі бастапқы кезеңде оны түбегейлі емдеуге мүмкіндік болады. Статистикаға сүйенсек, өліммен аяқталатын аурулардың ішінде қан айналымы жүйесінің аурулары бірінші орында тұр. Инсульт пен инфарктке жылына әлемде 15 миллион адам шалдығады екен. Оның 5 миллионы осы дерттің салдарынан көз жұмады. Дана Сәлімқызы, Рустам Тілеужанов, муниципалдық телеарна. Ауырып еміздегенше ауырмайтын жол ізде. Бүгінде 200 мыңға жуық солтүстік қазақстандық спортпен тұрақты түрде айналысады. Салауатты өмір салтын қалыптастыру орталығы мамандарының сөзінше, теріскейліктердің басым бөлігі денсаулықтарына бейжай қарамайды. Оған қоса жерлестеріміз дұрыс тамақтану қағидаларына да баса көңіл бөледі екен. Тілшіміз толықтырсын. Адам жасының ұзақтығы оның тамақтануына тікелей байланысты. Егер денсаулығыңызға мән бермей, мөлшерінен көп ас іштеңіз, семіздікке ұшырауыңыз әбден мүмкін. Ал артық салмақ түрлі ауруға әкеп соқтырады. Бұны ескерген диетолог мамандар тамақтанудың өзіндік шарттарын түсіндірді. Адам дұрыс тамақтанбаудың салдарынан асқазан ішек жолдары және жүрек қан тамырларының дертіне душар болуы мүмкін. Сондықтан ағзаның жұмыс істеу қабілеті арттыру үшін тамақты күніне 4 мезгіл мөлшерімен ішу керек. Таңғы, түскі, түстен кейінгі және кешкі астың арасы 4 сағаттан аспағаны жөн. Сондай-ақ кешкі асты ұйықтардан 2 сағат бұрын ішу керек. Алма, алмұрт, қияр, қырыққабат, сәбіз, қызанақ, тәтті бұрыш. Мамандар қатты ашқан кезде тамақтанбас бұрын салат түрінде немесе бүтінде шикі жеміс жидек жеуді ұсынып отыр. Түрлі көкөністер де асқазан ішек жолдарының жұмысын одан әрі жақсартып, ішек микрофлорасын қалыпқа келтіреді екен. Сондай-ақ диетологтар қиын жұмыстан кейін бойды эмоция билеп тұрған шақта немесе жаурап қалған кезде бірден ас ішуге болмайтынын қатаң ескертті. Өйткені ондай жағдайда адам ағзасы ас қорытуға толық дайын болмайтын көрінеді. Оған қоса тұтынатын тауардың сапасы белгілі талаптарға сай болуы керек. Питаться необходимо здоровыми продуктами, правильными. Тұрғындар тағамды тұтынбас бұрын оның сапасына баса назар аударғандар жөн. Өйткені ас құнарлы болмаса, ағзамыз сыртқы ортаның әсеріне төзімділігін жоғалтады. Біздің бойымызға күш беретін негізгі элементтер олар минералдар, ақуыздар, көмірсулар мен дәрумендер. Сол себепті тауарды сатып алмас бұрын оның сақталу мерзіміне мұқият болу қажет. Мамандардың сөзінше спортпен айналысудың да денсаулыққа тигізер пайдасы көп. Мәселен, үнемі бір сағаттық жүгірудің арқасында адамның жасы 7 сағатқа ұзарады екен. Мұны теріскейліктер жақсы білсе керек, жылда түрлі спорттық шаралар ұйымдастырып тұрады, әрі белсенді қатысады деуге болады. Соның бірі жуырда облыс орталығында өткен марафон. Оның өзіне 300-ге жуық жерлесіміз қатысып, өзара сайысқа түсті. Мен салауатты өмір салтын ұстануды қолдаймын. Жеңіл атлетикадан бөлек спорттың басқа түрлерімен де айналысам. Өзімді қашанда сергек сезіну үшін уақытылы тамақтанып тұрам. Сондай-ақ адам өмірін құртатын түрлі зиянды заттардан аулақ болуға тырысам.
Спорт денсаулық кепілі демекші, өңірімізде бүгінде шамамен 200 мыңға жуық адам тұрақты түрде спортпен айналысады. Маржан Қасымбек, Әділ Нұржанов, муниципалдық телеарна. Қара күзен, бұлғын, мутон мен түлкі терісінен тігілген алуан түрлі тондар. Нағыз санқойлар үшін жағымды жаңалық. Петропавлда ресейлік эталон меха компаниясы тіккен ішіктердің көрмесі өтіп жатыр. Бағалары да қол жетімді. Көздің жауын алатын тондардың түр түсі мен сапасын тілшіміз байқап қайтты. Бұл көрмеден көздің жауын алатын түрлі түсті ұзынды қысқалы тондардың сан алуан түрін кездестіруге болады. Мұнда бағалы құндыздар, түлкі жағалы тондар мен қаракөл ішіктерін киіп, қарап еркін таңдауға мүмкіндік бар. Мына павильонда жайғастырылған эталон меха компаниясының тондары қазақстандық тұрғындардың жоғары сұранысына ие. Түрлі ішіктердің сапасы да жоғары. Мәселен, жыл сайын Пятигорск қаласында шығарылатын киімдерді таңдайтын солтүстік қазақстандықтардың қатары көбейіп келеді. Бұл жолы көрмеге қойылған қысқы сырт киімдер арзандатылған бағамен саудалануда. Мысалы, әр тонға жеңілдік қарастырылған. Бұдан бөлек, көрмеден сатып алған кез келген тауарыңыздың ақшасын бөліп төлеуге де мүмкіндік бар. Также помимо того, что шубу можно взять за наличные, также можно. Көңілден шыққан кез келген тауарды несиеге алуға болады. Ай сайын бөліп төлеу жүйесі қарастырылған. Жалпы біздің тондар Қазақстанның барлық қалаларында үлкен сұранысқа ие. Әсіресе Петропавлда. Сол себепті біз осында жылына 4-5 рет келіп отырамыз. Тондардың бағалары әртүрлі. Мәселен, мына ішікті әркімнің қалтасы көтере бермейді. Құны 1 050 000 теңге. Себебі ол қара күзен және сілеусін терісінен тігілген екен. Қызыл, жасыл, көк, қара, қоңыр және графит. Бұл көрмеден тек тондардың қарапайым үлгілерін ғана емес, табиғи және боялған түрлерін де таба аласыз. Қарай берсең, көз тоймайды. Жәрмеңкеде тондардан бөлек түрлі түсті паркаларда жетерлік. Олар көбінесе жас қыздардың сұранысына ие. Паркалардың орташағыны 100 000-нан 250 000 теңгеге дейін. Фирма Сансар. Бұл түркиялық паркалар Сансар фирмасында жасалған. Жылуды жақсы ұстайды. Жағасы түлкі терісінен тігілген. Бұларға көбінесе жастар қызығушылық танытып жатады. Қала тұрғыны Халима Искандарова Петропавлда осындай ішіктер көрмесі өтетінін жарнамадан көріп, осында арнайы келген екен. Нәзік жанды көрмеде қойылған алуан түрлі тондардың өзгеше үлгілеріне назар аударуда. Өткен жылы дәл осы жерден қара күзеннен жасалған ішік сатып алған едім. Енді биыл капюшені бар тон алғым келіп жүр. Себебі біздің жақтың қысы өте суық. Қара күзен, бұлғын, мутон мен түлкі терісінен тігілген тондар. Көрмеде мыңға жуық ішікті кездестіруге болады. Нәзік жандылардың құлақтарына алтын сырған. Эталон меха көрмесі Петропавлда тамыздың 25-ні дейін жалғаспақ. Сәнді әрі сапалы тон аламын десеңіз, Ситимол сауда орталығының 3-ші қабатындағы ішіктер жәрменкесіне асығыңыздар. Көрме күнделікті таңғы 10-нан кешкі сағат 10-ға дейін жұмыс істейді. Дана Сәлімқызы, Жылдызбек Ермұқанов, муниципалдық телеарна. Бүгін қаламыздағы нөмірі 4-ші орта мектебінің спорттық алаңында футболдан жарыс өтті. Оған Жас Отан жастар қанатының өкілдері мен қалалық пробация қызметінің мамандары қатысты. Сонымен қатар белсенді жастар мен пробация бөлімінде тіркеуде тұрғандар да атсалысты. Шараның мақсаты жастар арасында спортты дамытып, салауатты өмір салтын насихаттау. Футболға 30-ға жуық ойыншы жиналды. Олар өзара 4 командаға бөлініп, доп тепті. Ойын соңында қатысушылар сыйлық және грамоталармен марапатталды. Бүгінгі айтарымыз осы. Жағымды жаңалықтармен жүздескенше аман сау болыңыздар.